Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар, өнерін сүйген, өнерпазын мәпелеген алқалы әлеумет. Тәртіп бетаттағы Академиялық халық аспаптар оркестрінің 28-ші маусымының шабыту концертіне қош келдіңіздер. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Мы приветствуем вас на закрытии 28-го сезона Академического оркестра народных инструментов имени Тактимбета. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, 1988 жылдың 9-шы желтоқсанында құрылған оркестрдің 28 жылдық тарихы бар десем, артық айтқандық емес. Осы 28 жылдың ішінде халық деп аталатын даналық мектебінен дәріс алып, дәстүр салтынан нәр жинап, ата-бабадан қалған күйлерімізді, рухани байлығымызды дәріптіп, басы симфониялық поэма, жеке күйлер мен әндерді жұртшылық назарына ұсынып, жүріп өткен жолында шоқтығы биіктен көрініп, жұлдыздары жарқырай жанған кездері аз болған жоқ. Биылда Тәттімбет оркестрі Түркия мемлекетінің 5 қаласында өздерінің өнерлерін паш етті. Анкара қаласында Тәттімбет атындағы аллея ашылды. Бұл да болса, біздің еліміз үшін зор мақтаныш деп білемін. Сегодня в программе участвуют солисты концертного объединения имени Калибайжанова, а также гость из Алматы, лауреат международных конкурсов, солист Государственного театра оперы и балета имени Абая Тархан Жолдыбаев. Құрметті көрермендер, бүгін біздің концертімізде көптеген жаңа шығармаларға тәнті боласыздар. Бүгінгі біздің қаламыздың қонағы бүгін өздеріңізге әсем әнмен гүл шоғын сыйлайтын әншіміз, халықаралық конкурстардың лауреаты, Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрының солисі Тархан Жолдыбаев. Тәттімбет атындағы Академиялық халық аспаптар оркестрінің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібай. Ардақты ағайын, өздеріңізге тамаша көңіл күй сыйлай отырып, бүгінгі концертімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Алғашында айтындарыңыз Тәттімбеттің күйі Азамат Қожа, орындайтын оркестр. Дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әбуғалисын Шоқанбаев. Әбуғалисын Шоқанбаев. Thank you.
Шоқанның күйі боз айғыр. Оркестрге өңдеп түсірген Абуғалисын Шоқанбаев. Thank you.
Монголия Баян-би аймағының композиторы Бен-Бесерен Шараптың шығармасы «Оянған дала». Шығарманың алғаш орындалуы. Орындайтын оркестр. Thank you.
Нұрат Өзгенбаев, бірінші космонавт. Шығарма Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің 70 жылдығына арналған. Орындайтын оркестр. Еңбек сіңірген қайраткері Жақсыелді Кемалов. Thank you.
Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібай.
«Абай», «Желсіз түнде жарқырай», исполняет лауреат международного конкурса Анна Муругова. Thank you.
Александр Варламов. «Что мне жить и тужить?»
Камин Сен-Санс, цыганский танец из оперетты «Генрих VIII», исполняет оркестр. Из оперы «Генрих VIII». Латиноамериканский танец пассодобль Рио Рита. Thank you.
Динаның күйі Байжұман. Орындайтын Тәртібет Татаны республикалық конкурстың лауреаты Әлібек Сәрсенбеков. Thank you.
Виктор Манеров. Вариации на еврейскую тему «Обними». Исполняет оркестр.
Қазақтың халық әні Ақбақай орындайтын халықаралық конкурстардың лауреаты, Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының солисті Дархан Жолдыбаев. Thank you.
Абай, айтын сәлем қалымқас. Thank you.
мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының атынан ықылас гүлі. Сөз қарағанды облысында мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының басшысы Ағыбай Бүгерке Бұлан Мүлікұлына беріледі. Құрметті өңір телефон, күмбірлеген домбыраның дауысы, қобыздың қоңыр дауысы, әдемі нәзік жетігеннің дауысы, ежелден келе жатқан адамдардың дауысы қай қазаққа рух бермеді. Әр заманда, әр дәуірде қазаққа рух беріп, батыр болатын дауысы аспаптар, ақын болатын дауысы аспаптар. Бүгінде біздің Тәттімбет атындағы академиялық оркестріміз бүкіл арқа жеріне жыл бойы бәрімізге де рух беріп, алға бастырып отырған өзіміздің оркестріміз. Мына 28-ші маусымда жыл бойы оркестр көптеген жұмыстар істеп, арқаның туын биігінен көрсетті. 2015-ші жылы осы маусымның басында сонау шетелде, Ресейде, Ресейдің мәдениет орталығында Санкт-Петербургта Александрийский залында өзінің жеке өзінің концертін беріп қайтқан бүкіл қазақтың мәдениетін, салт дәстүрін, бүкіл болмысын жоғарыдан келіп көрсетіп. Баған айтылды, шетелде Түркияда мысалы Тәттімбеттің 200 жылдығына арналған арнап үлкен көптеген шаралар өтіп, соның басы қасында осы біздің оркестріміз жүріп, көптеген қалаларында өнерін көрсетті. Солай мен облысымыздың мәдениет басқармасының бүкіл шараларында басында жүрген оркестр бүгінде міне үлкен бәрімізге таңдай таңатындай үлкен жақсы әдемі концерт берді. Осы мына 29-шы маусымның басында үлкен жоспар қойып отырмыз. Арқаның бүкіл мәдениетін, салт дәстүрін болмысын оңтүстік Қазақстанды көрсетеді деп, соған сенеміз, жоғары деңгейде көрсетеді деп, соған дайындалып отырмыз. Осы жаңа маусымымыз жақсы басталу үшін осы оркестрімізге барлықтарыңыздың атынан жақсы демалыс тілейік. Демалыста күш қуат жинап, осы 29-шы маусымға белсенді кірісіп кетсін. Тоғыз уақыт табыс тілейік. Дорогие друзья, я вот сейчас только говорил, что 28-й сезон, концертный сезон оркестром проведен очень замечательно, потому что не каждый оркестр в наше время может выехать за рубеж и показать на высочайшем уровне в культурном центре России, в Санкт-Петербурге, в Александрийском зале сольный концерт на высоком уровне. Провели, показали нашу казахстанскую культуру. Также и Турция во многих, в нескольких городах на высоком уровне. И также в течение года она работала. И вот сейчас только я говорю, что 29-й концертный сезон также ожидает быть насыщенным. И мы также верим, что наш замечательный академический оркестр будет фаворитом нашей культуры от всей области. Давайте от всего всей области, от всех вас пожелаем хорошего отдыха и больших успехов. И благодарю всех солистов сегодняшнего вечера, всех гостей сегодняшнего вечера, которые украсили и дали нам хороший отдых духовный. Огромное вам спасибо. Маусымның жабылу шарасына арналған бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келген қадамдарыңыз құтты болсын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.